Ақтөбелік волонтерлер сазды су қоймасындағы балықтарды құтқаруға атсалысып жатыр. Олар күн сайын қатқан мұзды ондаған жерден ойып, оттегімен қамтып отыр. Мамандар соңғы 2 жылда қыстағы қардың мөлшері азайғанын айтады. Салдарынан су деңгейі едәуір төмендеп кеткен. Әнуарбек Мырзатайұлы толықтырады. Қала тұрғыны Игорь Шило облыс орталығына жақын орналасқан сазды су қоймасына жиі келіп балық аулайтын. Алайда қазір қолындағы қармағын мұз оятын бұрғыға ауыстырып, волонтерлердің қатарына қосылған. Сөйтіп су асты жәндіктерін қорғау үшін оттегімен қамту ісіне өз үлесін қосып жүр. Мұнда балықтың көп түрі болды. Әсіресе шортан, табан және мөңкені жиі кездестіруге болатын. Мұнда су деңгейі өте төмен. Оның үстіне мұздың да қалыңдығы біршама. Сондықтан қай балықтың аман қалатыны көктемде белгілі болады. Менің ойымша қыс мезгіліне төзімді мөңке қалатын шығар. Су қоймасындағы қызу жұмыс қаңтардың алғашқы күндерінен басталды. Әр жерден үкі ойып, қамыс салудан өзге кей түсін көлемдетіп жарып жатыр. Волонтерлар ұйымының жетекшісі, табиғат жанашыры Евгений Лазарчуктың айтуынша, бұл іске баса көңіл бөлу қажет. Себебі мұз астындағы ауаның аздығы мен көмір қышқыл газын бөлетін қалың тұнбаның бұзылуынан көктемде экологияға нұқсан келуі әбден мүмкін. Сондықтан да тиісті ұйымдарға ұсыныс жолдаған. Как показали замеры, содержание кислорода в воде было очень низкое. Судағы оттегінің мөлшерін білу үшін экология департаментінің зертханасына өтініш жасадық. Сөйтіп оның көлемінің аз екендігі белгілі болды. Ал қазір қазводхоз мекемесіне қыс мезгілінде осы қоймада кем дегенде 5 миллион текше метр су қалдыруын сұрадық. Себебі көктеммен жазда саябақтар суаруға қажет және балық және бақша шаруашылығына да мол қор болар еді. Ал қаз су шар кәсіпорны мамандарының айтар өз дәлелі бар. Сазды су қоймасы 7,5 миллион текше метр су сақтауға мүмкіндігі болғанымен соңғы 2 жылда мүлде аз жиналған. Әрі бұл туралы бұған дейін де жауапты мекемелерге ескерту беріп, тиісті іс-шаралар атқару қажеттігін жеткізген. Ал былтырғы көктемде келген қар суы айналасындағы 10 бау-бақша ұжымының пайдалануына ғана жетіпті. Қазіргі көлеміне қарап қойманы су тоғанымен салыстыруға болады дейді. Ол қазіргі мезгілде мына су қоймасында 830 мың текше метр су бар. Біз өткен жылдың 20 жылдың 42 айынан бері ешқандай су пайдаланушыларға су жіберіп жоқпыз. Су жабық тұр. Көктемді күтіп отырмыз. Қардың суды келуіне байланысты, если су көп мол келіп жатса, онда несін жаяғы су пайдаланушылардың санын көбейтеміз. Егер мына судың келмеуіне байланысты, онда тағы да шектеулі режим қолданамыз. Бүгінде облыс бойынша 11 су қоймасы бар. Оның 8-і жекенің қолында, бірақ өңірдегі су айдындарының барлығында да мұз ойып, астын оттегімен қамту жұмыстары тұрақты жолға қойылған. Су деңгейі тайыз 30 су айдында осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл Ырғыз ауданында, Қабда ауданында, Матуг ауданында осындай су тайыз су айдындары бар. Соған байланысты барлық шаралар қолданылып жатыр. Сонымен қатар атап өткім келеді, осы жұмыстарға біздің облыстың тұрғындары, табиғат жанашырлары, соның үшін экобелсенділер, әуесқой балықшылары, соларда үлесін қосып, жаңағы атқарылып жатқан жұмыстарға көмегін беріп жатыр. Ал өзен көлдердегі судың қоры мол болу үшін мамандар алдағы айлардың қарлы болғанын қалап отыр. Себебі желтоқсан мен қаңтарда жауған мөлшері көктемде арналарды толтыруға аздық етеді дейді. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24.